табысты болудың басты шарты тынымсыз еңбек пен апта соңындағы жайлы демалыс. Жексенбілеріңіз жақсы өтсін, қайырлы таң, құрметті көрермен. Жаңа жылдың тағы бір күнін және жаңа аптасын артқа тастап, қайта жүздестік. Жексенбі жағымды жаңалықтармен қуантсын дейміз. Армысыз, қадірлі әлеумет. Таң жарық болсын, қымбатты көрермен, ұлттық арнадан тамашалап отырған баршаңызға тек қана жақсылық тілейміз. Демалыс күні де біз сіздерге тек көтеріңкі көңіл-күй сыйлауға тырысамыз. Алдымен өздеріңізге әсем ән жолдай қабыл алыңыздар, ал одан кейін бөлісер қызық көп. Бізбен бірге болыңыздар. Қыс-қызыға қар десек, мұнайдың еш керек жоқ екен. Ендеше, құрметті көрермен, қыстың осылай қарлы болғаны, аязды болғаны керемет емес пе? Аяз болса, әртүрлі бактериялар, вирустардың барлығы қырылып қалатын болса, қар көп болса, қаратсыз ойнаған қайлы. Дұрыс айтасың, жалын. Жалпы, менің айтқым келгені далада қар, ал көңілде көктем. Себебі біз ұлттық арнада сүйікті көрерменімізбен қауышып отырмыз. Ендеше бүгінгі күндеріңіз, қадірлі көрермен, сәттілік пен берекеге, жылылыққа толы болсын. Айтпақшы, әріптестер, бүгін қаңтар айының 13-і, демек, ескі күнтізбе бойынша жаңа жыл бүгін ғана келді. Сондықтан құттықтауда орынды шығар, сіздерді, барша көрермендерді құттықтай отырып, дәл қазір шағын үзіліс жариялайық. Жарнамадан кейін өздеріңізбен қайта қауышамыз, қымбатты көрермен. Алыстамаңыздар. Ұлттық арнаның тікелей эфирінде Таңшолпан, қымбатты көрермен, жексенбілік демалыс жақсы өтсін деген тілекпен біз бағдарламамызда ары қарай жалғастырамыз. Бүгінде Абай атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық опера және балет театры Алматы қаласының танымал көрікті нысандарының бірі. Аталған өнер ордасы атақты сахна шеберлерімен қоса өнерін жаңа шыңдап келе жатқан жас таланттары бар Еуразия төріндегі үлкен театрлардың бірі. Қазақтың музыкалық опера және балет театры 1934 жылы 13 қаңтарда көрерменге есігін ашты. Бүгін осынау айтулы күнге 85 жыл толып отыр. Ал дәл қазір, қымбатты көрермен, театр тарихымен бүгінгі тынысы жайлы әзірленген бейнематериалды сіздердің назарларыңызға ұсынамыз. Бірге тамашалайық. 9 жасында балет мектебіне қабылданған Әсет Мұрзақұлов бүлдіршін кезінен балет әртісі болуды армандайтын. Бүгінде ол Абай атындағы опера және балет театрында Петр Чайковскийдің «Щелкунчик», Борис Асафьевтің «Бақшасарай бұрқағы» секілді көптеген балет қойылымдарында басты рөлдерді сомдайды. Бұл театрға жұмысқа тұру әрбір училищеде оқып жүрген оқушының арманы болатын, өйткені бұл осы Қазақстанның би өнерінің, мысалға, опера өнерінің киелбесі көп табылады. Бәрі осы жерден басталған. Сол үшін де осы театрға түсіп біздің үлкен арманымыз болатын. Және де келіп бірінші жұмысқа алған жоқ біз, өйткені жас болдық, кішкентай болдық. 3-ші курста осы жерге жұмысқа алғанда қатты қуандық. Сағат 10-да бізде тренаж басталады, классика. Ол спортсмендер мысалға жаттығу жасайды ғой, тура солай бізде 10-нан 11-ге дейін жаттығу болады. Содан кейін 15 минут перерыв болады. Сосын арғары кетет рептесілер кешкі 8-9-ларда шығасын театрдан. Абай атындағы опера және балет театры 1934 жылы музыка студиясы болып құрылды. 13-ші қаңтарда Айман Шолпан либреттасымен шымылдығын түрген театр осы күнге дейін көрермендеріне классикалық өнерді паш етіп келеді. Күләш пен Қанабек Байсейітовтер, Құрманбек Жандарбеков, Жұмат Шанин, Шара Жиенқұлова сынды өнер майталмандары еліміздегі тұңғыш музыкалық театрдың ашылуына мұрындық болды. Қазақтың маңдайалды саңлақтары өнер көрсетіп келе жатқан сахнаның қазіргі ғимараты 1941 жылы берілген екен. Абай атындағы Қазақ мемлекеттік опера және балет театры ұлттық өнер мен классикалық мәдениеттің тоғысқан жері. Біздің театрдың репертуары жан-жақты, ноталы шығармаларға бай, солистері танымал, дирижерлар мен композиторлары кәсіби музыканттар. 85 жылдық мерейтойда бірқатар іс-шараларды жүзеге асыру жоспарда бар. 29 мамыр мен 2 маусым аралығында халықаралық опера және балет фестивалін өткіземіз. Мұнда танымал көрермендердің сүйікті қойылымдары қойылады. 1945 жылы Абай Құнанбаевтың 100 жылдығына орай театрға қазақтың бас ақынының есімі берілді. Қазіргі уақытта шығармашылық ұжымда 200-ден аса адам бар. Симфониялық оркестр, балет труппасы, опера солистері үнемі жаңа шығармаларға дайындалып, халықаралық гастрольдерге шығады. Мен 85 жылы театрға осы 17 жасымда келген кезде маусымның ашылуында Абай операсымен ашамыз өзі. Біз дәстүрлі. Сонда мен Абайды Рашет Абдуллиннің орындағанын тыңдағанмын. Жаңа ажарды Розымбетіні Жаманова орындаған. Мен өзімді өте бақытты адамын деп әншімін деп санаймын. Сол кісілердің көзін көріп, даусын тірде естігенім, ол әр әншіге бұйра бермейтін бақыт. Абай атындағы опера және балет театрында жыл сайын 130-дан аса спектакль қойылады. сахнадағы әртістердің образына сай әдемі ерекше костюмдерін тігетін арнайы цех бар. Ояндырып киіндіретін 100-ден аса қызметкер жұмыс істейді. 85 жылдық мерейтойды театр ұжымы жыл бойы атап өтуді жоспарлап отыр. Қадірлі көрермен, біз бағдарламамызды әрі қарай қонақжай төрімізден жалғастырамыз. Бүгін бізде ерекше мейман. Сіздерді таныстыруды жөн көріп отырмыз. Көбіңіз танып та үлгерген боларсыз. Бұл бейбіт күннің батыры. Бүгін студиямызда қонақта Галымжан Мейрханулы. Десанттық шабуылдаушы, барлау шабуылдау батальонының бөлімше командирі. Қазір енді Галымжан мырза, мен дұрыс айтпасам түзеп өтер, иә. Бүгін студиямызда қонақта әскери қызметкер. Сержант. Қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Сәлеметсіздер ме? Дұрыс айттық па сіздің? Әрине, дұрыс айттыңыз. Жақсы, қош келдіңіз. Сізге қарап отырсақ, расында да бейбіт күннің батыры атағына лайық сөзбен емес, іспен дәлелдейтін ер азаматтың бейнесін көріп отырмыз. Енді халыққа айтып өтейік, 2017 жылы Галымжан мырза өртеніп жатқан үйден кішкентай 2 бүлдіршінді аман алып шыққан болатын. Және сол кезде қоғамда, халық арасында расында да осындай дүниелерге бейжай қарамау керектігін көп адам түсінген еді. Ең әуелі сіздің сол кездегі ерлігіңіз үшін алғыс айтамыз. Рахмет. Көп-көп. Галымжан, сол сәтті бір еске алып өтсек, 2017 жылы өткен ғой, 2 жыл бұрын болды. Сол дүниені өзіңіз аузыңызбен баяндап беріңізші. Қалай болды? Не болды? Еске түсер болсақ, бұл жағдай өте қиын болды деп айтсам да болады. 2017 жылы шілде айының 28 күні таңғы сағат 10:30 шамасында болған жағдай. Алматы қаласындағы Көкжиек ықшам ауданындағы алапарт өрт көпқабатты пәтерден орын алды. Жұмыс орнынан өзім кезекшіліктен шыққан болатын. Кезекшіліктен шығып, кезекшілігімді тапсырып, үйіме қарай бет алдым. Сол сәтте Көкжиек ықшам ауданында Халық банкісінен үй тұрмысына байланысты ақша шешуіме тура келді. Сол себепті сол ықшам ауданына кіруіме бет алдым, жол жөнекей. Сол арқылы сол ықшам ауданға кірген сәтімде өз көзіммен үлкен қабатты пәтерлер жанып жатқанын өз көзіммен көрдім. Көп қабатты үйде пәтер жанып жатқанына куә болдыңыз? Иә. Бірден пәтер, иә? Сол жерде? Иә, пәтер. Бірден шешім қабылдадыңыз ба? Сонда баруым керек деген шешім? Әрине, ол жерде енді өзім көзіммен көріп тұрған соң ол жерде көптеген адамдар болды, 600-ден астам өрт сөндіру машиналары болды, біраз полицейлер болды ол жерде. Өрт сөндіру көліктер келіп үлгерген, е? Иә, ол жерде мен келген кезде өрт сөндіру машиналары, экипаждары барлығы ол жерде сақадай сай болып, өздерінің қызметтерінің қолдарынан келгенше жасап жатты. Енді ол жерде қарап тұрмын, енді өрт сөндіру машиналары бар, полицейлер бар деп енді өзім бұрылып кете берейін деп өзім ойладым. Сол сәтте көлігіме отырып, көлігімді оталдырайын деп артқа қарай шығып кетейін десем, көлігім оталмайды. Сосын қайттан тұрдым, қарап тұрмын. Сөйтсем, сол көп жиналған адамдардың арасынан бір кісі, әйел кісі жүгіріп шыға келді, ішінде 2 бірдей бала бар деп жылап. Яғни өз балалары, иә? Өзінің балалары. Сол сәтті 2 бірдей бала бар деп жылап қатты, енді ананың көз жасы дейді ғой. Ананың шырылдауы бейжай қалдырмады ғой сізді. Өте қатты әсерде болдым. Сол сәтте өзімді ұстай алмадым да, тек қана ойымның барлығы, мақсатымның барлығы, сол 2 бірдей баланы мен енді көптеп ол жерде аса үлкен өрт болғандықтан оған кіруде өте қиынға түсті. Әрине, қауіпті. Оның үстіне мамандарда жібермеуі мүмкін еді ғой. Қалай болды? Сіз ешкімді тыңдамастан ішке кіріп кеттіңіз ба? Мамандардың барлығы өздерінің қолдарынан келгенше жұмыстарын атқарып жатты. Ол кісілер енді барлық үй тұрғындарын шығарумен айналысып жатқан шығар. Үй тұрғындарын шығарумен өздерінің сатыларын, нелерін жоғары қарай қоюмен айналысып жатқан сәтте мен өз-өзімді ұстай алмай, сол 5 қабатты пәтерге қарай жүгіре кеттім. 2 бірдей ойымның барлығы, мақсатым сол 2 бірдей баланы аман есен атанасының қолына тапсыру болды. Сол ғана мақсатым болды. Біріншіден сол сәтте өзім жүгіре кеттім. Өте кеткен шығар бұл кезде енді. Иә, өте қатты лаулап жанды десем де болады. Сол сәтте өзімді жүгіре кеттім. Шатырдың төбесіне қарай, қазіргі таңда пожарный лестница дейді ғой. Сол арқылы шатырдың төбесіне қарай шықтым. Шатырдың төбесінен шығып, шатырды бұзуыма торар келді. Аяқпен қайта-қайта тебем, қайта-қайта тебем, бұзылмайды шатырдың төбесі. Бір кезде енді әскерде қызмет етіп жүргеннің арқасыма деп өзімде көптеп не істеймін. Әрине өзімізде енді әскери қызметкер болған екен. Қорғаныс министрлігі бізді енді өте көптеп сабақтар жүргізіп, өте көптеп сынақтар өткізіп тұрады. Солардың арқасы деп өзімде толықтай сенімді айта аламын, командирлерімнің арқасы деп те. Осындай шынықтырып неғаның арқасы сол сәтте, жүгірген сәтте қалай жоғары қарай шығып кеткенімді өзімде байқалмай қалыптым. Иә, расында да ондай жағдайда ойланып тұратын, күшіңді бағамдайтын уақытта жоқ, ешқандай да мүмкіндік жоқ. Расында да адам бойындағы бір барлық күшті жұмылдырып алатын сияқты. Сонымен ақыры екі бала құтқарылды. Иә, екі бала жоғарға шығып бір кезде аяқпен тепкен сәтінде шатырдың төбесі опырылып түсті. Ішіне қарай өзім құлап түстім. Ішіне қарай құлап түстім. 5-ші қабаттағы пәтер болып тұр. 3-ші қабаттан бастап жоғарға қарай жанды, 12 пәтер жанып кетті ішінде. Сол ішіне түскеннен кейін қосалқы есік дейді. Падездің ішінен жоғарғы шатырдың үстіне қарай шығатын есікті табу өте қиын болды. Өйткені көк түтін шығады. Көк түтін, оның үстіне қатты өзім қобалжу үстінде болдым. Тауып, ол қосалқы есікті жұлқылап не істесем, оны құлыптап тастаған екен. Оны да ашу өте біраз азапқа түстім. Ашылып, ішіне қарай... Құралсаймандар да жоқ қолыңызда. Киноға бергісіз сюжет болған сияқты шында да екі бірдей бала, оның өзінде көк түтінің арасында, жалының арасында жүріп, шатырға қайтадан шығып, оны 5-ші қабаттан түсіру, менің ойымша үлкен бір ерлікке деп санауға болады. Расында да осы күнге дейін бұл жасаған игілік ісіңіз үшін көптеген марапаттар ұсынып жатыр. Осы жақында ғана елбасының қолынан ерлік үшін деген марапат алсаңыз, кеше ғана халықтың сүйіктісі деген марапатты алып отырсыз. Расында да сіз сияқты ерлерді, сіз сияқты ерлік жасаған жандарды ұлықтау өте дұрыс шара сияқты меніңше. Расында да бейбіт күннің батыры деп жайдан-жай айтып отырған жоқпыз. Кез келген еліміздің азаматы осы істен үлгі алуы тиіс деп ойлаймыз. Бұл жерде Галымжан мырзаның әскери болуында да тұрған жоқ мәселе. Расында да өзінің жұмысын істеу барысында емес, жай ғана өтіп кетпей, бей-жай қарамай бір отбасының екі бірдей баласын аман алып қалу, ол әрине азаматтығының елгісі деп ойлаймыз. Қазір араласып тұрасыз ба Жанұямен? Әрине, қазіргі таңда Бекжан мен Нұрдәулетпен туған бауырымдай араласып тұрамын. Мектепке барған шығар үлкені. Малик ағам бар, Гуля тәтем бар. Туыс болып кеткен шығар ол кісілер сізге. Қазіргі таңда жақсы араласып тұрамыз. Аптасына 1-2 рет үйге келіп қонаққа келіп тұрады. Өзіңіз үйленгенсіз ба, Галымжан? Әрине, өзім үйленгем. Дүние есігін ашқан жақында ғана 20-ші желтоқсан күні қызым дүниеге келді. Бау берік болсын, қуаныштымыз. Бәрекелді. Рахмет. Галымжанның жаңағы көліктің ішінен атылып шығып 5-ші қабатқа қалай шығып кеткенімді білмеймін деген сөзінде қызметінің тікелей қатысы бар сияқты. Десантшылардың ұраны бар, бізден басқа ешкім емес деген. Енді расында да мен болмасам ешкім құтқармас, мен бұл жағдайды өз қолыма алмасам деген сияқты бір жұмыстағы жауапкершілікте сіздің осы бір ерлігіңізге тікелей әсерін тигізген сияқты. Әрине, бұл жерде енді мейлі әскери адам болсын, қарапайым адам болсын, ол міндетті түрде студент болсын, кез келген адамның қолынан келеді деп мен сенімді түрде айта аламын. Галымжан, дұрыс айтасыз, азаматтық борыш дегенді айтқыңыз келіп отыр ғой. Жалпы қазір осындай бір жағдай болып жатса, ұялы телефонына түсіріп бей-жай қарап тұра беретін жандардың да саны көбейіп жатыр өкінішке қарай. Сондықтан да құрметті көрермен, осы бір Галымжанның ерлігі барлығымызға да сабақ болсын, барлығымызға үлгі тұтар дүние болсын деген тілек білдіргіміз келеді, құлаққа алғыс айтқымыз келеді. Ұлттық арна атынан біз Галымжан мырзаға алғыс айтамыз. Әскери антыңызға адал болғаныңыз үшін, азаматтық парызыңызды ешбір мінсіз орындап шыққаныңыз үшін алғыс айтамыз. Отбасыңызға бақ береке, деніңізге саулық, қызметіңізге тек қана өрлеу тілейміз. Сізден үлгі алатын қазақтың жастары, ұл қыздары көп болсын деген тілек айтқымыз келеді. Бұндай жағдайлар енді қайталанбасын, тек қана осы бейбіт елде, бейбіт кезде, бейбіт заманда өмір сүріп жүру керек Галымжан. Сізге көп-көп рахмет. Құрметті көрермен, біз бағдарламамызды ары қарай жалғастырамыз. Келесі бейне үзікке назар салыңыздар. Бұл бәріміз білетін сары түсті қышқыл дәмі бар лимон. Ас мәзіріне жиі қосылатындықтан пайдасы жағынан өзге жеміс түрлерінен ерекшеленеді. Тұмау тиген кезде шайға бір тілімін салсаңыз, иммундық жүйе бірден жақсара түседі. Бірақ бұл тұста суыңыздың қатты ыстық болмауы керектігін ескеру қажет. Себебі қайнап тұрған суға лимонды салған кезде құрамындағы дәрумендер ағзаға түсіп үлгермейді. С дәруменіне бай болғандықтан лимон күнделікті тұтынуға пайдалы жеміс. Артық салмақтан арылуға да көмектеседі. Себебі лимон ағзадағы артық токсиндерді шығарып қана қоймай, энергия береді. Таңертең жылы су құйылған стаканға лимонның бірнеше тілімін салып ішу өте пайдалы. Лимон ұзақ уақытқа дейін сақталады. Егер де жеміс туралған болса, онда бетіне қан сеуіп, тоңазытқышқа салып қоюға болады. Сонда ол бұзылмайды. Лимон құрамында А, В, В1, В2, Д, Е дәрумендері бар. Сонымен қатар цитрустық жемістерде ғана болатын цитринге бай. Оның ішінде темір, фосфор, марганит секілді минералдарда кездеседі. Лимон құрамында ағзаны зиянды токсиндерден тазартатын және аз қорыту, көз қан айналым жүйелеріне оң әсер ететін қышқылы бар. Тыныс алу жолдары ауруларының алдын алатын бірден бір ем. Алғаш рет оңтүстік-шығыс Азияда өсіріле бастаған лимон қазір әлемге кеңінен тарады. Оны жинау уақыты өсірілетін аймақтың климаттық ерекшелігіне байланысты. Бірақ оны жылдың 4 мезгілінде де кез келген жерден таба аласыз. Лимонның адам ағзасына пайдасы көп екендігін барлығымыз жақсы білеміз. Құрамындағы С дәрумені иммунитетті нығайтады. Дегенмен де таңатпай аш қарынға лимонды жеген кезде абай болыңыздар, себебі асқазанға кері әсерін беруі мүмкін қымбатты көрінеді. Ең басы сіздердің денсаулықтарыңыз. Ерен арасында да сенікі бір жағынан жарнама, бір жағынан антижарнама болды. Солай ма? Енді барлығы өз мөлшермен, өз уақытында болды. Бізде мөлшермен арасында жарнама беріп тұратынымыз бар. Соның кезе келген екен. Берек едіш. Тағы да қайырлы таң, қадірменді көрермен. Апта соңында жақсылап, күш жинап, жексенбілік демалыстарыңызда сәтті өткізіңіздер. Ал күннің жақсары көңілді өту үшін бізді тамашалаңыздар. Таңшолпанның ұсынар қызығы көп, сондай қажайлы демалысқа арналған айдарымызда бар екендігін ұмытпаған боларсыздар. Соның бірі ел ішіндегі екеу. Ел ішіндегі екеу Абылай мен Дархан тек қана позитив сыйлаудан жалықпайды. Бүгінгі шығарылымда олар Атырау өңіріндегі Хамид Ерғалиев ауылындағы қызықтармен бөліседі. Ендеше көп күтпейік, ел ішіндегі екеуге кезек берейік. Камера мен микрофон сайманын сайлаған, жүрген жерлері де бір қызықтар қайнаған. Әзілін ұсынып, әндерінде салған, ел ішіндегі екеу Абылай мен Дархан. Камера мен микрофон сайманын сайлаған, жүрген жерлері де бір қызықтар қайнаған. Әзілін ұсынып, әндерінде салған, ел ішіндегі екеу Абылай мен Дархан. Ал сіздермен бірге олған әдеттегідей, ел ішінде екеу Абылай мен... Ел ішіндегі екеу алдыңғы бөлімдерде Атырау қаласының басты орындарын аралап, осы аймақтың атын әйгілеп жүрген мұнайшы Әлібек Семғалиевпен де сұхбаттасты. Әсіресе батыс өңіріне бірінші рет бас сұққан Дарханды таңғалдырған нәрсе өте көп болды. Біле білсеңіздер, ол негізі қаланың баласы. Іссапарымыздың үшінші күні Дарханға тосын сый ұсынып, нағыз қазақы ауылдың ауасын жұтсын деп өзімнің туған жеріме ала кеттім. былай. Міне жетеміз деген қайда қашан жетеміз? Не мұнан бұлай? Лайды қарасай? Сол іштен өтпейді. Қазір аға барамыз. Енді бұл Дархан, білмеймін енді маған өзім туған жерім болғасын, балшыға да, лайда, бәрі де ыстық. Өзім ынтығып келе жатқасын. Қайырлы қымбатты телекөрермендер, ел ішіндегі екеу дәл қазір Атырау облысы Исатай ауданы Хамит Ерғалиев ауылында. Бізде қызық көп, сондықтан бірге болыңыздар. Бұл жер армысың ауыл аймағым. Атырау, нарын, ақжайық. Қош айтысып сенімен мен кеткелі ғажайып. Талай қаңтар қалшылдап, талай жас шықтау мал жайып деп жырна қосқан майдангер ақын Хамит Ерғалиев туған ауыл. Келген бетте Абылай өзі оқыған оқу ордасын асықты. Дегенмен, Новобогат орта мектебіне кірудің өзінің ережелері бар екен. Кірмейміз ба? Қайда? Өзінің тәртібі бар. Талай талантты түлетіп ұшырған бұл мектеп қазірде өз биігінде. Осы оқу ордасына ғұмырының көп жылын арнаған ұстаз Бибігүл Төлеуованың айтуынша, әр білім ордасының өзіндік ерекшелігі болады ойында. Сол сияқты мына біздің жалпы білім беретін Новобогат орта мектебінде өзі құрылғаннан бергі бір ерекшелігі, дәстүрі десек те болады. Мына оқушылардың көркем шығармашылығын дамыту мақсатында сол бағыттағы біздің жұмыстарымыз кезінде кәдімгі творчествоға, оқушының шығармашылығын, бойындағы талантын, дарынын шығару, сол бағыттағы жұмыстарымызбен біздер облыс республика көлеміне танылған мектеппіз. Иә, расында да бұл мектеп қазір де өнерлі өрендерге кендемес екен. Дархан, негізі мен оқып жүрген кезден бастап бір орындалмай кеткен арманым бар еді. Арман? Иә. Біз бұл кетті ма? Иә, бұлай. Мен көресің. Кеттік. Жақында ғана ауыл халқын қуантқан тағы бір жаңалық су жаңа балабақшаның бой көтеруі. Өмірінің ең бал шақтарын осында өткізіп жүрген бүлдіршіндер бізді бірден тәтті қылықтарымен баурап алды. Тіпті есіңдеме, өзіңде араларына еніп, оны еніп кетпен қой. Маты көрмен. Атырау өңірінің басқа өңірлерге тағада бір танымал шаруашылығы ол. Тие шаруашылығы. Қорықпа, Дархан, қорықпа. Қайтасың. Қорықпа, оның ноқта тегені не ғой? Тие ғой, сондықтан оны қорқуға болмайды. Бір қызыға... Үркігенді байқап қояды бірден. Иә, тие байқайды дейді, сезеді дейді. Егер де қорқып тұрсаң, сондықтан Абылай, сен қорықпа. Ойсылғара түлігі Дарханды күтіп тұрған басты тосын сыйдың бір еді. Негізінен Хамит Ерғалиев ауылы түйе шаруашылығын нықтап қолғалған аймақ ретінде де танымал. Сондай шаруалардың бірі Мұқсимат Исақұлов ұрпақтан ұрпаққа мирас болып келе жатқан ата кәсіпті дөңгелетіп отыр. Ол бізге кезінде көш көлігі ретінде бағаланған түйе малының өзге қасиеттері туралы да баяндап берді. Қазір мұндағы сауын түйелер ғой бұлар, е? Бұлар сауын түйелер, е. Жалпы негізі түйені шыдамды жетіп жатады ғой, тамаққа да, суға да. Сол 10 күннен кейін, 15 күннен кейін ботасы аяқтанып кеткеннен кейін шыдамды мал. Далада жүретін мал көп бағанағыдай қолға тұрмайды, қолға тұрғанын көп жақтырмайды. Ол өте сезініп тұрады. Енді қорқып барсаң, ол саған жаңағыдай тістеп алады, тебеді, құсады. Дархан, естідің ғой. Қорқпай барсаң, бағанағыдай тебеді дейсіз ба? түйеден алынатын шыбаттың жөні де, дәмі де бір бөлек. Мың дертке дауа болатын сусынның жасалу технологиясы да қарапайым. Сүт сауылады, содан кейін қалай процесс қандай болады? Ол сүтті сауасын, апарып жыл жерге қоясын, сосын барып өзі ашиды көпіріп, сапырасын қайта-қайта. Ашыған күтіп, сосын барып ішесін. Бірден ашыған сүт? Түйен сүті шұбат болады. Алып жануардың жанында үрей бойымды қанша билесе де, осы түйенің сүті, яғни ұлттық сусынымыз шұбаттың дәмін бір тату, сол сәттегі арманым болды. Дархан, егер осы шаруашылықтың бәрін қалдырып, малың бар, үйің бар, қасыңда, болашақта енді әйелің бар, осы жаққа тұрасың десе, тұрасың ба? Қаласың ба? Негіз қалатын ең ғой? Бірақ, мына жерге маған хан жатыр. Мына жерге не екен, керуен сарайын салып берсең? Ой, сен астана кетпейтін адамсың ғой сен ондай, иә? Ауылдан шегіріңіздер, ақтайып тұр. Ақшыңыздер, ағауыз теңіздер. Аққа шақыр жатыр, абылай. Қазір, апа. Жүр, ақшек. Шуаттан андадамыздар. Кіргіздер. Қалай екен? Жаңағы сөзім қайтып алдым. Көшем. Дархан, бұл ауылда армандар орындалады. Арысы мен ынтымаға бірлігі жарасып, берекесі тасыған өлкеде өскенімді мен де мақтан тұтам. Қымбатты көрермен, біз бағдарламамызды әр қарай өзгеде тақырыпта жалғастырамыз. Бұл ретте әлемнің ең соңғы жаңалықтарының бірімен бөліссек дейміз. Назарларыңыз бізде болсын. Бүгін Америка Құрама Штаттарының Лас-Вегас қаласында CES-2019 халықаралық көрмесінің жұмысы аяқталды. Бір аптаға жуық әлемнің түкпір-түкпірінен келген қонақтар ең соңғы үлгіде жасалған жаңа технологияларды таныстырды. Онда биылғы жылы шығатын жаңа жобалар да бар. Көрме жыл сайын ұйымдастырылады. Ал ең қызығы қымбатты көрмені халықаралық көрме аяқталмай жатып, биылғы жыл жаңалығы анықталды. Нексус компаниясының дрон үлгісінде жасалған тікұшақты ең үздігі деп танды. Жаһандағы бірегей технология аэротакси қызметіне арналып жасалған, оған 5 адам сияды. Жоба авторларының айтуынша, биылғы жылдан бастап аталған компания халықаралық бағыттар бойынша жұмыс істей бастайды. Ең мықты, ең жылдам, ең жаңа технология көпшілікті тәнтетті. Ол 4 қанаттан және 8 турбинадан тұрады. Кәдімгі ұшу аппараттарынан бір айырмашылығы оның қуаты екесе жоғары. Алдағы уақытта біздің елге де жетер деген сенімдеміз. Қымбатты көрермен, бұл осы уақытқа келіп түскен соңғы ақпараттардың бірі болды. Осы саладағы өзге де жаңалықтармен дәл қазір біздің әріптесіміз таныстырады. Қайта қайдары. Бүгінде кез келген елде қала халқының үлесі жоғары. Сол себепті қаладағы күнделікті өмірді жеңілдетуге арналған технологиялар саны да күн санап артып келеді. Топ Интеллиджент – ақылды жылдамдық бәсендеткіш. Ол қарапайым кедергілерден кептеліс туғызбаумен, қажет көліктерге ғана тосқауыл болуымен ерекшеленеді. Мексикалық өнертапқыштар бұл ноу-хауды қала өміріне жақында енгізген. Егер де көлік иесі белгіленген жылдамдық көрсеткішін сақтаса, Топ Интеллиджент кедергіні жолдан алып тастайды. Ал егер жолдағы арнайы датчиктер арқылы көліктің жылдам жүріп келе жатқаны анықталса, құрылғы автоматты түрде жылдамдықты бәсеңдету шараларына көшеді. Киви Бот – тапсырысты белгіленген жерге жеткізетін құрылғы. Бұл кішкентай әрі ақылды роботты Калифорния университетіндегі ғалымдар ойлап тауыпты. Осы күнге дейін Киви Бот 10.000-нан аса тапсырыс орындаған. Мұндай инновация жолда ешкімге кедергі келтірмейді, артық орында алмайды. Өзгелерді арнайы камера мен датчиктер арқылы көре алады. Сол себепті соқтығыспай, өз бағытымен жүреді екен. Заманауи инженерлер баламалы энергия өндіруде түрлі әдістерді енгізіп келеді. ENIL электр энергиясын экологиялық тәсілмен алатын құрылғы. Оны қала өміріне түрік өнертапқышы енгізген. Ол алғашында қоғамдық көліктер бір-біріне қарама-қарсы жүргенде арада жел пайда болатынын байқаған. Кейіннен сол жел арқылы айналып, электр энергиясын өндіретін ENIL турбиналарын шығарыпты. Пәтердегі құбыр тесіліп, одан су кетуі қала үшін қалыпты жағдай. Мұндай сәтте жылдам әрекет етпесе, түрлі қиындықтар туындауы мүмкін. Көмекке арнайы мамандар келгенше, бірақ сәтте суды бекітуге мүмкіндік беретін ноу-хау Рэпид Пайп Репеер. Кибош компаниясы бұл құрылғыны үйді су басып кетпеу және өзге қабаттағы тұрғындарға қолайсыздық туғызбау мақсатында ойлап тапқан. Рэпид Пайп Репеер қала өмірінде пайдалы болар анық. Соңғы айтқан құрылғысы арасында еркектерге керек дүние екен. Тоқтаталмай жатқан кезде суды қиналып кетеміз ғой, барлығын орап жаңағы скотч деген нәрсе шықты қазір. Қазір өмір жеңілдеді. Бір жағынан қарап тұрсаң, расында да кез келген салада адам өмірін жеңілдететін дүниелер күн санап емес, сағат, минут санап дүниеге келіп жатыр. Бұл біздің жалқаулығымыздаға да алып келеме деп қорқам кейде. Бір жағынан ол адамның кез келген қажеттілігін қамтамасыз ететін заттардың бірі ғой. Енді мұндай заттарды біз тұрақты түрде кез келген бағдарлама арасында көрсетілетін жарнамадан көре аламыз, қымбатты көрермен. Бұл да заңдылық болды. Нарықтық заман. Жарнамадан кейін өздеріңізбен қайта қауышамыз. Эфирде Таңшолпан, таң жарық болсын, қымбатты көрермен. Біз бағдарламамызды жалғастырамыз. Мінекей мынандай ақпарат ұсынғымыз келіп отыр. Өзгеше бір күй кешуге құмар адамдардың жаңа қауіпті әрі қызықты спорт түрлерін ойлап табудан жалықпайтыны белгілі. Дұрыс айтасың. Бір ғана мысал, қазіргі шаңғышылар мен сноубордшылар аспандағы шағын ғана парашютке жалғанған екі жіңішке сымды ұстап тұрып, қатерлі тәсілдерді қорқпай жасап секіруді ермек қылды. Рас айтып отырсың, жалын алмының түп төркіні роуд джампинг спортынан шыққан екен. Бірақ онымен айналысу екінің біріне бағына бермейді, яғни кез келген адамның қолынан келмейді. Әлем жұртшылығының назарындағы экстремалды спорт түрі ең алғаш 1989 жылы пайда болған екен. Қазір оған қызығушылардың қатары біздің елімізде де аз емес. Жексенбілік демалыста біздің тілшіміз Қуан Нұрақын экстремге құмар жандармен танысып, дәл осы спорт түрі туралы қызық бейнем материал дайындаған екен. Назар салыңыздар. Роуд-джампинг – экстремалды спорт түрі. Европа мен ақш елдерінде кеңінен танымал осы спорт түрі елімізде де қарқынды дамып келеді. Ол күрделі альпинистік жарақтарда арқанды пайдаланып, биік ғимараттардан секіру өнеріне негізделген. Тәуекелге бел буған жастар таяуда Алматы іргесіндегі су бөгетіне жиналып, 30 метр биіктіктен секірді. Зәулім құрылыстың ұшар басынан құрдымға қарай құлдилап, тартылыс күшін сезініп көрді. Александра бұл жерге алғаш келіпті. Сондықтан шығара, көңілімде қорқыныш бары. Еге мен шешуші сәтте үрейін жеңе білді. Раз, два, три, пошла! Маған қатты ұнады. Бүгін өмірімде бірінші рет секірдім. Бірақ соңғы рет деп ойламаймын. Бұдан да биік белестерді бағындырғым келеді. Алған әсерімді сөзбен жеткізу мүмкін емес. Тіпті қалай болғанын есіме түсіре алмай тұрмын. Батылым барып қалай секіріп кеткенімді де білмеймін. Роуд-джампинг спортында екі бірдей альпинистік арқан қолданылады. Оның әрқайсысы 3 тонна жүкті көтере алады. Яғни қауіпсіздікке кепілдік берілген. Кәсіпқой спортшылар әуеде шыр көбірек айналып, әртүрлі әдіс-тәсіл көрсетті. Алексей Шатынов осымен 23 рет секірмек. Өзінің айтуынша 30 метр деген ол үшін жай ғана бой жазу екен. Жігіттер қалаға келген сайын секіремін, оларға бір түрлі бауыр басып кеттім. Неғып құмартқанымды қайдам, әйтеуір ішімнен бір сұрапыл күш итеріп тұрады. Өте көңілді, қызықты, қорқынышты. Бұл спортта жастықтың жалыны бар. Төменге қарасаңыз бас айналып, көз қарауытады. Бірақ жүректе батыл жандар аз емес. Мысалы, мына жігіт естелік үшін бейне камерасын асынып алыпты. Ал келіп тұрып секіруден бас тартқан бойжеткенді достары көтеріп лақтырып жіберді. Айтпақшы, бұл жерде айқайлап, шыңғырудың еш әбестігі жоқ. Керісінше құлап бара жатқанда көбінің тілі байланып, дыбысы шықпай қалады екен. Есть медицинские противопоказания, которые у нас. Біз алдымен секірушінің денсаулығын тексереміз. Арақ ішкен, есірткі қабылдаған адамдарды мүлде жолатпаймыз. Ал кәмелеттік жасқа толмаған жасөспірімдер ата-анасына рұқсат алу керек. Басқа шектеу қоймаймыз. Келіңізде емін-еркін секіре беріңіз. Бұл жерде көп дайындықта қажет емес. Секірер алдында бәрін жақсылап ұғындырамыз. Альпинистік арқан жерге 2-3 метр қалғанда ғана созылып барып тоқтайды. Ең қызығы да осы. Бір ескеретін нәрсе, роп джампинг пен тәжірибелі спортшылардың жетекшілімен ғана айналысу керек дейді мамандар. Құрметті көрермен, біз бағдарламамызды қонақжай төрімізден жалғастырамыз. Біздің қонақжай төріміз жарқырап жайнап кетті, өйткені Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері жыршы Елмұра Жаңа Бергенова өзінің екі бірдей сұп-сұлу қыздармен келіп отыр. Салтанат Ерсултан, Сандуғаш Ерсултан, таныс болыңыздар. Қош келдіңіздер. Қайырлы таң болсын. Бүгін сіздерді студиямызда көргенімізге өте қуаныштымыз. Ерекше сән беріп отырсыздар. Тамаша. Сіздердің көңіл-күйлеріңіз қалай? Жақсы, біз де қуанып отырмыз сіздермен кездескенімізге. Мынау енді 2019-дың алғашқы сұхбаты деп есептеймін, сондықтан жаңа жылымыз құтты болсын. Сіздерге де осындай үлкен табысты ұжымдарыңызға, мынау жалпы Қазақстан телеарнасы біздің сүйікті жалпы телеарнамыз ғой, сондықтан тек сәттілік тілеймін. Көп-көп рахмет. Осы жексенбі ғой бүгін, жексенбінің таңында ұйықтайтын кезде бізге таңертең тұрып келіп отырсыздар. Жалпы жексенбіні қалай өткізесіздер? Отбасылық бір салт дәстүрлеріңіз бар ма? Осы жексенбіге арналған демалыста осылай болуымыз керек, мына жерге баруымыз керек деген сияқты. Иә, әрине. Енді біздің жалпы отбасымыз қазақи тұрғыда тәрбиеленіп жатқан, ұстанымымыз да сол қазақи тәрбие. Сондықтан бұл күні біз отбасымызбен көбірек қыдырғанды, демалғанды, үйде жаңағы бауырсақ жасап, етімізді асып дегенде туған туыстарымызды шақырып, немесе өзіміз қыдырып барамыз. Кейбір кездерде мынау қазақ драма театрына барамыз, кейде киноға барамыз, кейбір кезде концертке, немесе бір өзіміз басымызды қосып ресторандарда жаңағы бір мерекелер болсын, соны атап өтуге тырысамыз. Қандай күшті, керемет. Отбасыңыздан береке кетпесін деген тілекпен тағы бір сұрақ туындайды. Мысалға, өзіңізді бүгін ел таниды. Жыршы ретінде, әдемі аяулы жар, ана ретінде. Бүгін кез келген ата-ананың ең басты мақтанышы ол балалары. Сондықтан екі қызыңызды бүгін студияға алып келіп отырсыз. Жетістіктері туралы, қазір немен айналысып жатқандар туралы көрермендерімізге толығырақ айтып берсеңіздер. Салтанатты біз көріп жүрміз. Мен қазақпын жобасының финалисті болды 2 маусымының. Оның үстіне анимациялық мультфильмдерін таныстыру үшін студиямызға келген болатын. Дұрыс. Енді өзі де айтар, қазір мен жалпы айтып кетейін. Салтанат бұл өзі кішкентайынан 6 жасынан осы қылқобызбенен жаңағы қазақ ұлттық өнер өгізде академиясы болды. Сол жерде қылқобыз аспабында оқыған. Жетіген аспабында, күйсандық, бүкіл аспаптарын бәрін жақсы меңгерген, музыкалық сауатты, сондай өнерлі адам. Өзіңізге тартқан. Өзі айтсын. Өзі айтсын. Өзі айтсын. Өзін-өзін айта бұл презентация. Өзін-өзін мақтау емес? Жалпы мен осы музыкальная академияда оқыдым. 9 жыл бұлай өзімнің образованием бар. Осы қылқобыз аспабын 9 жыл меңгердім. Күйден дәріс алдым. Осы кейінірек режиссер анимациялық осы Шабыт университетіне оқуға түстім. О жерде қазір уже оқуымды бітірейін деп жатырмын. Бірақ сол анимациямен бірге қобызбен ән айтып жүрмін. Термелер айтып жүрмін. Көбінесе терме орындаймын әннен көрі. Сосын енді Салтанаттың тағы бір қыры. Олында біз үстімізге киіп келіп отырған көйлектердің барлығының дизайнын жасаған. Жалпы менің киетін сахналық костюмдерім бәрін Салтанат өзі жасайды. Қандай керемет. Сурет салады, жаңағы керемет енді көптеген бойында өнердің түрлі-түрлі жаңа 8 қыры да бар. Шын талантты адамдар негізі барлық салада да талантты деп айтады ғой. Енді қылқолымызбен алғаш терме жыр айтып жүрген қыз қазіргі кезде. Біздің жалпы қазақ тарихында қылқолымызбен терме айтқан қыз бала жоқ. Бұл алғаш рет феномен болып отыр да. Керемет, сіз айтып отырсыз, осы шында да қылқолымызбен алғашқы жыр айтып жүрген қыз деп. Ендеше тыңдайық, құлақ салайық, көрермендер қанық болсын. Сосын Сандуғашқа тоқталамыз жеке. Қазір мен сіздерге Нартайдың егегайын орындап берейін. Құлқолымызбен. Керемет, біздің көрермендерімізге тамаша тарту болмақ. Уақытта кішкене дауысымыз бірден ашылып кетпейді, ұзаққа шабатын тұлпар бірден шауып кетпейді деп. Дегенмен де сіздің үніңізді естіп отырмыз қызыңыздан. Алла шүкір. Ана көрген том пішер деп айтады ғой. Құрметті көрермен, бізде қазір шағын аңдатпа, одан кейін сұхбатымыз ары қарай жалғасады. Экран алдынан алыстамаңыздар. Құрметті көрермен, біз студиямыздан бағдарламаны ары қарай жалғастырамыз, қонақжай төрден жалғастырамыз. Өздеріңіз көріп отқандай, жаршы Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Елмұра Жаңа Бергенова ханым екі қызымен, Салтанатпен, Сандуғашпен біздің студиямызда. Гүлдей жайнатып отырсыздар. Расында да сіздің өнеріңізді ерекше бағалайтын жандардың бірімін, Елмұра ханым. Жалпы осы күнге дейін әндеріңізді тыңдап жүрмін, және Салтанаттың ән орындауында да сіздің өніңіз бар деп айтып отырмын ғой. Сіз осы жыр өнерін, жалпы терменің керемет сөздерді, маржан сөздерді тәрбиеде пайдаланасыз ба? Үйде, отбасы тәрбиесінде, қыздарыңызды тәрбиелегенде қалай пайдаландыңыз осы тәрбие құралы ретінде? Мен қыздарымның кішкентай кезінен бастап қазақтың салт дәстүрлері деген бір әдемі үлкен қалың кітап бар үйде. Соны алып осы бір мезгілдерде күнде емес, бір аптаның бір ішін таңдап аламыз. Сол мысаға бейсенбі мен жұма күнді өте жақсы көретін күндерім менің. Сол күндері үнемі айтып отырам қыздарыма. Тырнақ алатын күн, жуынатын күн, осы күні Алладан бір ерекше сый-сияпат күтетін күндер деп. Сол кішкентай кездерінде әсіресе сол отырып, сол кітапты алып, ішіндегі бүкіл дәстүрлерді оқытып, айтып, оны өзім оқып берсем, өздерінен қайта сұрап, сонда кейіннен өсіп кеткен кезде де сол кітапты алсам, екеуі тығырқылдап күледі ғой. Ама бұл кітапты уже біз тауыстық қой, қайта-қайта оқи береміз. Енді негізі айқын көрінісін бүгін студияда көріп отырмыз. Қаншама жетістіктер бар, қандай өнерлі болып өскен. Енді бүгін Салтанаттың жетістіктеріне жеке тоқталып жатырмыз ғой. Мысалға, бұл өнерінен бөлек те басқа таланттар бар. Мысалға, анимациялық мультфильмдерді, бейнеклиптерді ұсынып келе жатқанын жақсы білеміз. Үлкен халықаралық дәрежедегі фестивальдерге қатысады. Бүгінде ерекше жұмысының тұсауын кескелі отырмыз. Ерекше туынды туралы өзі толығырақ айтып берсе, дәл қазір біз көрермендерімізге де үзінділерін көрсетек. Экранға назар салыңыздар. Өте әдемі, тамаша, ұлттық нақышта жасалған. Қыз ғұмыр әні, қыз ғұмыр. Сіздің орындауыңызда. Өзімнің шығарған туындым, сөзі Ерғожа ағамыздікі. Өте ерекше, жарқын түстермен жасалған. Осындай мультфильмдер керек сияқты біздің балақайларымызға. Қазір көптеген тапсырыстар алып жатыр, Салтанат. Осындай анимациялық мультфильмдерден. Әдемі, түстер қанық. Расында да әлемдік анимация үлгілеріне ұқсайды, е? Қанша уақыт кетті осындай туындыны бас аяғын жасап шығу үшін? Жалпы бұл туындыны мен анамды қуанту үшін жасадым, және осы өмірде бірінші анамның ризалығын алу керек, ризашылығын деп айтады ғой. Сондықтан да мен сол анамның ризашылығын алғымдай келді. Бұл жұмысты басынан аяғына дейін өзім жалғызын бітірдім. Бұған 1 жыл кетті. Бұл тосын сый болды сонда, иә? Қандай сезімде болдыңыз көрген кезде? Алғаш рет. Енді шынымды айтсам, өте риза болдым. Менің қызымның маған жасаған сыйы арқалы бүкіл жалпы қазақтың мен кішкентайларынан үйреткен ойы өрнектер, киіз үй бәрін айтатын біз. Менің жыр дастандарымды, термелерімді тыңдап өскен бұл екеуі. Кейбір кезде мен жаңағы бір жерін ұмытып қалып жатсам, осы Сандуғаш қосылып айтшы беретін маған. Сол сияқты бүкіл менің айтқан нәрселерім бәрі қызымның бойынан табылып, осы клиптің ішінде барлық қазақтың салт дәстүрін көрсеткен екен. Соған қатты риза болдым. Тіпті бас тартатын тұсы бар екен. Қазақша киімдері, сәукеле, жаңа көрсетілген киіз үй, қандай керемет. Мына басына киіп тұрған капочон мысалға, ол қазақта бұрын болған екен. Көбісі шатасады, корейлердің несіне ұқсап кетеді екен деп. Олай емес. Бұрын кезде жауын шашынан сақтану үшін сондай нелер киген екен. Корей анимесіне ұқсайды бір қарағанда. Дегенмен, егер тарихына үңілетін болсақ. Қандай әдемі киізейлер. Әр кадры ұлттық нақышқа толып. Сәукеле қандай әдемі, расында да ежелгі біздің әжелеріміз киген. Білезіктеріміз. Елесет көріңізші, 1 жылдық еңбек. Расында да анимациялық туындыны жасау оңай емес. Бір жағынан мынадай нелерді де жасағаны, ана жастар үшін қазіргі уақыттың талабы да бар ғой. Оны да ұмытпай арасында. Бұл бейнеүзіктің ұлттық арнада тұсауы кесіліп жатқанына біз ерекше қуаныштымыз. Алдағы уақытта еліміздің барлық телеарналарынан көрсетіледі, халықтың назарына ұсынылады деген ойдамыз. Ең алдымен ол сіздің ризашылығыңыз, өйткені сіз үшін жасалған тосын сый, және барлық көрермендердің, тыңдармандардың жүректеріне жетеді деген сеніміміз мол. Ең бастысы сол көрермен ризашылығы. Бұл өлең негізі мен өзім 2000 жылы жазған болатынмын әнді. Сосын кейін Ерғожа Тілепбердиев деген ақын ағамыз осы әнді тыңдап, мен сөзін жазып берейін деп өзі жазып әкеп бергенде, жаңа әуенменен сөздің бір-бірмен жаңағы жымдасып бір адамның ойына шыққандай болды. Кейін соны осы әндерім ішінен Салтанат қызым таңдап осы әнге мен жасайын деп, аранжировкасы Монголияда жасалған бұны. Кейін Алтынай ханымда орындады Жұрабаева. Өте жақсы орындады. Туалық туында болып шықты. Енді Салтанаттың жеке өзін бізге қонаққа шақыру керек еді, жаңағы анасынсыз, сіңілінсіз шақырып осының барлығын таныстыруға болатын еді. Негізі бұл әулет туралы том-том кітап жазуға болатын сияқты. Енді Сандуғашқа да кезек берейік. Сандуғашқа да уақыт берейікші. Сандуғаш қазір қайда оқып жатыр, немен айналысады, неге қызығады? Айта ғой жаным. Мен бірінші сыныпқа келгеннен бастап домбырамен ән айта бастадым. Анам өзі сабақ берді маған. Термелерді, жырларды орындап жүрдім. Қазір мен 11 сынып оқушысымын. Лауреат болды. Біздің отбасымыз өзі өнерлі адамбыз ғой. Соған енді оларды мамамды салдышты қолдайтын болып, мен басқа өнер саласына кетейін деп отырмын қазір. Бизнес саласына қолдап, оларды көтеріп. Кореяға кетеміз февральдің 26-сына, ақпанның 26-сына. Ол жақта миссия қандай болмақ? Ол жерде мен университетке Тайжандағы түспекшімін. Қандай керемет. Бұл расмеде ең беделді оқу орындарының бірі Оңтүстік Кореядағы. Сол бизнес саласын оқып, бізге де бір енді бизнесмен керек қой. Екі өнерлі адамбыз. Дұрыс айтасыз. Жалпы мемлекеттің саясатының өзі дамы жатқаны көрініп жатыр. Егер жастар бизнеске қызықса, ол тіпті біздің елдің экономикасына да оң әсерін тигізеді. Салтанат Сандуғашты домбырада өте жақсы меңгерген, терме әндер бәрін орындайды. Сонымен бірге бұл өте гобелен шебер, гобеленді жақсы тоқиды. Оңтүстік Кореяға барып, қазақтың төл өнерін таныстыратын, паш ететінде өзіңіз боласыз. Алла жассы. Бәрекелді. Елмұра ханым, мен сіз домбырамен келгеннен сізден бір ән сұрамасақ, көрермен бізді кешірмеу мүмкін, сондықтан да өзіңізде бір тартуыңызды бізге... Енді қара домбырамызды жастайымыздан сергіткен өнерпаз біз. Енді бұл өнер деп өмірімізді арнадық. Одан кейін бір өзімнің осы Салтанаттың алдында бір қызым болған Жадыра деген. Ол қызым шетінеп кетті. Содан кейін Салтанатым дүниеге келгенде бір екі айлығында қатты бір ауырып, бала болғасын ауырады, мен бірақ көзім қорқып. Сонда бір ән жазғанмын, Салтанатым деп, ән қанатым, сен менің өмірімнің жалғасысың деп. Кейін Сандуғаш дүниеге келгенен кейін, Салтанатым, Сандуғашым, екеуің менің қосқанатым деп тағы да арнап ән жазған едім. Осы екеуі құрсағымда жүргенде де, арманымда, қиялымда тұрғанда да, осы қыздарымда өзімнің жырыммен, термеммен әлдейлеп дүниеге келгеннен кейін де солай өскен балалар. Сондықтан қазір енді мен салмақтырақ бір сөз айтқым кеп тұр. Қазақтың жыр дастандары деген қазір көп айтылмай бара жатыр. Әр жерден бір жарты үзінді, қазір де үзінді айтайын деп отырмын. Бірақ соның бір біздің тегіміздің, қазақ халқының тектілігі, анау біздің түп тамырымызда жатқандығы. Әрбір қазақтың ол қызы осы өзінің тектілігін білсе, ол ешқашан жалаңаш жүрмес еді. Ешқашан ол бір басқалай жаман нәрселерге бармас еді біздің қызылдарымыз. Сондықтан сол тектілігімізді білейік деп Орақ Мамай деген ноғайлардан келе жатқан үлкен дастан бар. Содан кішкене ғана үзінді орындап берейін. Нұртуған ақынның дастаны. Бұрынғы өткені заманда дін мүсілман аманда алған екен үш әйел атамыз әнес сахаба бәйбішеден туған баланы деп айтады ноғайлы ел болып нағыз табанды халық өскенін қалайды берменірек келген соң түріктенегенше бөлген соң қарақсан болған ноғайдың қырым қамбасын құрайды неше бөлегі ел өтті неше алуан ер өтті сол ноғайдың ішінен қайсысын айтсам жарайды бұл отырғаны әлеумет біраз ғана сабыр ет білгенімше айтайын сөзге беріп шырайды татауы жоқ ісінде сіз сіздерге айтып берейін орақ пенен мамайды түбі тасай жүдәлі әулие екені сыралғы дінге сену адамға бақ бұлт деп санайды аллалаған пірім деп сендерге берсін жүрім деп атасынан айтпасам кеңестің сәні болмайды мәулім нияз әулием пір тұтынған көрінет шашта зүйстікті бабайды мәулімнің ұлы едіге қолбашы болған еліне перінің қызы анасы құстан туған құмайды мұннан туған Нұрадин палуан қайсар өтетім 12 жаста жау жаулап қол бастағанға ұқсайды әкесі мен болған қас белгіліған тоқтамыз қашада оны өлтіріп елдің туын жықпайды елдің дау туын ай жықпайды ой ай бұл енді әрине ұзақ бірақ шағындап жырдастан таң құрып тыңдауға болады ғой әрине сізге көп-көп рахмет мынау бір тартуыңыз үшін таңертең ерте осы жексенбіде уақыт бөліп келгеніңіз үшін сіздерге көп-көп рахмет айтамыз сіздерге де рахмет сеніміңізді ақтап осылай сіздің батаңызды алып жүре берсін деген тілек білдіреміз отбасыларыңыздан шаңырақтарыңыздан бақ береке кетпесін деген тілекпен қымбатты көрермен Таңшолпан бағдарламасының бүгінгі шығарылымы өз мәресіне жеткен екендігін өздеріңіз де сезіп отырған боларсыздар иә қадірлі көрермен бүгінгі демалыс күндеріңіз сәтті берекелі болсын ертең таңғы 7-де ұлттық арнаны қосуды ұмытпаңыздар. Таңшолпанның шығармашылық және техникалық ұжымы сіздермен қауышуға асығады. Аман болыңыздар.